Біріккен ұлттар ұйымының ресми құжатын айналған әлем 21-ші ғасыр манифестінің жұмысын тек дипломаттар ғана пайдаланбайды. Манифест шетелдік журналистер үшін де қажетті ақпарат көзіне айналып отыр. Мәселен, American Television News-тің бас редакторы Ахмет Фатхи, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы жаһандық сын-қатерлерге жауап іздеуге септігін тигізеді деп санайды. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде жаһандық қауіпсіздікті сақтап, дамуға бағытталған орынды бастамаларды көтеріп отыр. Бұл ұсыныстар әлемде бейбітшілікті сақтау үшін өте қажет. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев әлем 21-ші ғасыр манифестін жариялаған кезде бейбітшілік Қазақстанның ұстанған саясатының басым бағыты екенін атап өтті.